Ассаламу алейкум. Ассаламу алейкум, қадірлі көрсетуіміздің ықылас пенділері. Ана отанымыз, қияшлы елімізді және бір күн басланды. Диярымызда басланған жаңа күн өмір дәптішеміз бейтілерін және бір күн менен толықтырар екен. Бүгін кешегіден, ертен бүгінгіден өзгеше болған бұл мәуретлер әр біріміздің тұрмысымызда өзінің мазмұлы тәрепілері менен есте қалсын. Басланған жаңа күн әр біріміз үшін үлкен табысларды басылап келсін. Дүрітушілік әм техник жәмәтіміз тәрепінен таярланған «Ассалаум алейкум» Қарғалпақстан көрсетуінің нәубеттегі санын нәзіріңізге ұсынамыз. Ел шарлахан саптан табыл, жүрегіңіз қасында бұл, ватан үшін, ватан үшін. Жүрегіңіз қасында бұл, ватан үшін, ватан үшін. Дүбір салып шамар жұлпар, өткір нәзір талмасын қар. Болыңсындай көзі қонқар, ватан үшін, ватан үшін. Болыңсындай көзі қонқар, ватан үшін, ватан үшін. Нечелер кем-кем нарвар, мустахиллык татар карван, ватан ушун, ватан ушун. Гарисизлик татар карван, ватан ушун, ватан ушун. Жигерлерді ерлік қайра, көвіл құсы ел деп сайра. Әр кім өзін етсін байрақ, ватан ушун, ватан ушун. Әр кім өзін етсін байрақ, ватан ушун, ватан ушун. Сусан ойы қыры бағы бостан. Абаттыныш Өзбекистан, жаса жасам Өзбекистан. Абаттыныш Өзбекистан, жайна жасна Өзбекистан. Арнарлар жұрт башымыз ұлы сардар, ватан үшін, ватан үшін. Жұрт башымыз ұлы сардар, ватан үшін, ватан үшін. Алла Таала жүзлеріңізді нұрлы, сөзіңізді мазмұлы, несібеңізді мол һәм күніңізді берекетлі етсін. Сахауатлы, мүрубетлі хам бір-бірімізге кешіремлі болу, ең ағлы пазетлерімізге айлансын. Бүгінгі күн қайырлы сілеріңіздің текары болсын деген жақсы тілеклеріміз бенен көрсетуімізді пазилет рубрикасы менен давам етеміз. Мархамат. Ассаламу алейкум, құрметлі пазилет рубрикасының әзіз ықыласпентлері. Аллах Тааллаға шексіз шүкірлеріміз, пайғамбарымыз Мухаммед алейхиссаламға салават һәм сәлемлеріміз болсын. Міне сіз әзізлер менен рубрикамыздың нәубеттегі санында Аллах Тааланың инаяты менен дидар несіп етіп ұшырасып тұрыппыз. Бүгін сіз әзізлер менен дінімізді ысырап қылмау хақында сөйлесеміз. Зікірі ұлы болған Аллах Таала өзінің мүбәрәк каламы Құран-ы Кәрімде: «Ей иман келтіргенлер, жең ішің, бірақ ысырап қылмаң». Әлбетте Аллах Таала ысырап қылушыларды жақсы көрмейді. Бұл аяты кәрима бүткіл үмметке бұйрық болып, Аллах Таала берген пәкізе наз нематларынан жеп, оларды ысырап қылмау хақында бұйрық болып атырыпты. Инсан өмірінде ысырап қылмау керек екендігін пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям өзінің әмели тәрізді көрсетіп берген. Базыларымыз ойлауымыз мүмкін. Жеп ішуде ысырап бұл ауқатланып болғаннан кейін сол ауқаттан ауысып қалған бөлекті
таслап жіберу бұл ысырап деп ойлауы мүмкін. Яқ, негізінде бұл да ысырап және хәдден тыс тойып кеткенше жеуде ысырап болады. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллам бізлерге инсан ауқатланғанда асқазанын үшке бөлуді көрсеткен. Біріншісі ауқатлық затларға, екіншісі сұйықлық, әм үшіншісі хауаға қалдыру керек болады. Әне ұсы тәрізде ауқатланған, ұсы пайғамбарымыздың уәсиетіне әмел еткен инсан Аллах Тааланың разылығына, пайғамбарымыз Мұхаммед алейхиссаламның шафаатларына, һәм бұл дүниеде дені сау болуына ерседі екен. Ысырап бұл инсан мал дүниесін хәдден тыс сарплауы, Аллах Таала көрсеткен орыннан басқа орынларға сарплауы түсініледі. Базыда арзымаған нәрсе үшін бір талай қаржылар ісілетілуі бұл әйне ысыраптың өзі болып есапланады. Бұндан басқа да азықлық, таам затларда ысырап бар деп ойлаймыз, бірақ ең тикарғысы инсанның бейбаха нематы болған, бүгінгі күннің ең құлынды валютасы болған уақыт деген нәрсенің ысырабында көбінесе ітібарымызды қаратпаймыз. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракату. Исраб сөзі араб тілінен алынған болып, шекарадан шығу, хәмде һәр бір нәрсені қастан ұмытып істеу деген мәнілерді білдіреді. Себебі пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллам өзінің хадис шәріплерінде былай деп мархамат қылады. Бір инсан тақарат алып отырғанда оның жанынан өтіп бара тұрып, бұнша суды ысырап қылмасаң деп айтады. Сонда ол сахаба, «Я Расулуллах, мен намаз оқулық үшін тақарат алып атырман ғой» дейді. Сонда пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллам, «Егер сен ағып тұрған дарияның бойынан тақарат алсаң, ысырап қылған болар едің» дейді. Бұл жерде суды тежеп ісілетулік хақында кетіп отыр. Яғни, һәр біріміз суды ысырап қылмастан ісілетуіміз зарур болып есапланады. Және де басқа да ысырапларды айтатын болсақ, һәр түрлі, яғни ауқатланғандағы ысырап хақында да, һәмде киім киюліктегі ысырап хақында да мағлұматлар бар. Ауқатланудағы ысырапқа келетін болсақ, инсан өзін қаддін тұтып тұратын дәрежеде ауқатланса дұрыс болады. Егер тойып тұрған қарнына және ауқатланатын болса, бұл хәдден тысқары көп ауқатланы болып ысырапқа кіреді. Харам тағамларды жеулік, хәмде харам ішімліктерді ішулік үлкен ысырап болып есапланады. Яғни, бүйірді харам тағамлар дегенде, рыбадан, яғни сүтқорлықтан болған тағамлар, хәмде хайуалардың көшіне келетін болсақ, шошқаның, ямаса харам өліп қаған хайуалардың көшін жеу кіреді. Ішімліктерге келетін болсақ, бұл һәр бір мас қылушы ішімліктер һәм харам болып есапланады, һәм үлкен ысырап болып, гүнаһ кәбира болып есапланады. Яғни, ысырап қылушының зәрерлеріне келетін болсақ, ысырап қылушы инсан бұл шайтанға жақынласып, Аллаһтың рахметінен алыстасқан болып есапланады. Исраф қылушы инсан жәннеттен алыстасып, дозаққа жақынласқан болады. Исраф қылушы инсан өзінің мал мүлкінің азаюына себепші болады. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракату. Аллаһ Таала ысырап қылынған һәм сықмарлық қылынған мал дүниенің орнын ешқашан толтырмайды екен. Соның үшін де Аллаһ Тааланың жолында мал дүниесі көп болған адам орнында сарплайтын болса, Аллах Таала оны есесін бірен толтырып қояды. Керісінше, ысырапқа жол қоятын болса, ол мал дүния ешқашан орны толмайды екен. Және бұның ұқсасы сықмарлық та, Аллах Таала берген нематты, байлықты, мал дәулетті қолына қысып қанша ұслап отырса да, Аллах Таала бұл нәрсеге берекет бермейді, бұл және көбеймейді де. Ауқатланудағы және бір пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва салламның көрсетпелерінің бірі, сіздердің біріңіз ауқат жейтұғын болса, ондан түсіп кеткен бір бөлекті алып, қағып, ондағы ұнамсыз нәрселерді кеткізіп жесін, оны шайтанға қалдырмасын. Һәм ауқатты жеп болғаннан кейін бармағын һәм ыдысын сыпырып-сыйырып жалап қойсын дейді. Себебі сіздердің ешбіріңіз ауқаттың қайсы бір бөлегінде берекет бар екендігін білмейсіз дейді. Бұл хадиске шолу жасаған ғұламаларымыз ауқатты қандай жеу керек екендігін пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллам бізге әмели тәрізде көрсеткендігін айтып өтеді. Базыда түсіп кеткен нәрсені біз онша көліміз қошламай жемейміз. Оны ысырып шетке қоямыз, я болмаса жемге таслаймыз. Әне, осы нәрсе бұл шайтанның несібесі болады екен.
Бұл ауқаттың түсіп кеткен бөлегін шайтанға қалдырмай, оны Аллахтың атын айтып, ондағы шаң болама, соған ұстас нәрселі ілген болса, оларды қағып, жиуді пайғамбарымыз көрсеткен. Хәм ауқат жеп болғаннан кейін, бармағын хәм ыдысын жалап қою. Бұл үнемлілікті білдіреді. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям, кім дүниеде үнемлі болатын болса, ешқашан жарлылық, камбағалық көрмейді деген. Хәм ауқаттың қайсы бір бөлегінде берекет болады екен. Бұл ауқаттың ортасында ма? Я ауқаттың түсіп кеткен бөлегінде ме? Я болмаса, ыдысқа жабысып қалған бөлегінде ме екен? Бұны ешкім білмейді. Соның үшін сол пайғамбарымыздың айтқан көрсетпесіне муафық ауқатты жейтін болсақ, әлбетте шаңырағымызға, дастарханымызға берекет келеді. Біз бұл нәрселердің һәммесін шетке ысырып қоямыз да, және шаңырағымыздан, дастарханымыздан берекет көтеріліп кетті деген нәрселерді айтамыз. Біз алдын шариатқа, пайғамбарымыздың көрсетпесіне хақиқи түрде әмел етсек, әне соңынан кейін біз күткен берекет Аллах Тағаланың файзы дастарханымызға, шаңырағымызға жауап береді. Аллах Тағала һәрбір әмелде өзі разы болатын нәрселерге муафық қылуын, һәм сол істерде ысыраптан сақлауын өзінен сұрап қаламыз. Пазилет ешқашан шаңырағыңызды тәрк етпесін. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракату. Арқандай мамлекеттің келешегі оның рауажануы, мамлекетте халық білімдендіруін жасларға оқыту һәм тәрбиялауға болған ітібар менен белгіленеді. Білімдендіруді тәрбиядан, тәрбияны болса білімдендіруден ажыратып қарауға болмайды. Солай екен, оқытушылардың алдында білім беріп тәрбиялау, тәрбиялап білім беру вазипасы тұрады. Әлбетте, арқандай терең білім жақсы сабақтан басланады. Сабақлардың сапалы, нәтижелі, алдыңғы педагогикалық технологиялардан пайдаланған қалда өтілуі, өтілген сабақты оқушының санасына терең сіңдіріп қана қоймастан, оқушының өз қабілетін толық жүзеге шығаруында тәмінлейді. Осындай нәтижелі жұмыстарда мелге асырып кетірген тәжірибелі ұстаздардың бірі бүгінгі көрсетуіміздің мейманы. Мархамат атансың, Ибраим Юсуф атындағы мемлекеттік қане келістірілген мектеп-интернатының өзбек тілі һәм әдебиеті пәні оқытушысы, Достық орденінің иесі Гүлжан Абдуллаева. Ассаламу алейкум, Гүлжан апа, студиямызға қош келіпсіз. Гүлжан апа, студиямызға қош келіпсіз дейміз. Міне, ғарисіздік байрамы қарсаңында осындай міне жоғары мәртебелі орден менен сыйлықланған екенсіз. Енді осы орденді сізге тағып отырған кезде кеуіл сезімдеріңіз, ішкі кеуіл кешірмелеріңіз қандай болды? Сіз хақында айтып берсеңіз. Әвелен бар. Ассаламу алейкум. Ана шу достық орденді алғанымды естігенімде енді қандай халатқа түскенімді, қандай хис тұйғыларым, қандай халатқа түскенімді тасвирлей алмаймын. Көп жылдық педагогик фаолиетімді жоғары бағалап, үкіметіміз менге достық орденді алышқа сазавар болды. Мұстақылығымыздың 28 еллік әріфәсі де. Бұл қыс тұйғыларыны енді бітті сөз білен ифада қыла алмаймен. Бірінші нөбетті шүкіметімізге кәтті рахмет айтамен. Мені мәктеп интернатымыз жамасыға рахмет айтамен. Менің шы азгене мехнетімні юқары бақалап, юксак ұнуанымдан тағдырладылар. Енді бұл достық ордені фақат менге берілген ұнван емес, бүтін Қарал-Пақстан оқытушыларыға берілген орден деп ойлаймын. Бүтін мәктәбіміз жамасыға, мәктәп интернатымыз жамасыға берілген юксак ұнван деп ойлаймын. Енді бұл ордені тақы еткен вақытымда өзімді кәтті жауапкершілікні, бұндан кейін һәм шы оқушыларыға тәлім тәрбие берішті. Шәршемәстен шы оқушыларыны яна да заман талаплариге мас равишта талим тарбия беришда куч гайрат берет деп ойлайман. Гүлжан апа, енді міне қазір Лариса таныстырған кезінде айтып өтті, Ибраим Юсуф атындағы қане келістірілген мектеп-интернатта сол өзбек тілі һәм әдебиеті пәні оқытушысы екенсіз да. Енді әлбетте Ибраим Юсуф атындағы мектептің ашылғанына көп уақыт болған жоқ. Алдыларда басқа мектептерде істеген болсаңыз керек. Енді осы мектептің, осы Ибраим Юсуф атындағы қане келістірілген мектептің басқа орта мектептерден айырмашылығы қандай? Тоғыры, мен 2004 жылдан башлап Қарақалпақ Дәулет университеті қаршыдағы бірінші академик лицейде өзбек тілі әдебиеті пәні оқытушысы болып ішлеп келдім.
2017-дан башлап, уже Ибрайым Юсуф номындагы мектеп-интернатыда фаалият келмактамын. Энди бу ижат мектеби биринчиден Ибрайым Юсуф номындагы мектеп-интернаты. Унда окуучулар таалим-тарбия алыш менен биргеликте ижат менен шугулланадылар. Бош вакытларда төгөрөктөргө барадылар, расым чизадылар. Ижат кылыш жараянда өзүн жазган шиирлерин айрымлар өзбекче жазады, айрымлар карабакча биздерге алып келип көрсөтөдү. Şu төгөрөк жараянда аларга янада хам şu илхам беребиз шиир жазышка, көпүрөөк китеп окушка. Мектеп интернатыбызга 5-чи сыныптан башлап тест асосунда кабыл кылынады. Асосан карабак тили ва адабиятыга чукурлаштырылган тест асосунда алынады. Көпүрөөк şu карабак тили адабияты фени, математика, информатика ва башка фәннәрдән тәлім аладылар. Тест асосында қабыл қылынады 5-чи сыныптан башлап. Енді Гүлжан апа, бір тәжірибелі ұстаз сыпатында бір шәкіртлеріңізді қандай бағалайсыз? Şu лицейде ішлеп жүрген пайтларымда мен көп оқушыларымды олимпиадаларға, фән олимпиадаларға таярладым. Қарақалпақстан Республикасы 3-чі басқыштан орын алды. Мен 4-чі басқышқа жолдама алған. Şu Ташкентке барып yukarı balların toplayıp gelen okuçularım hazır gününde türlü sahalarda faaliyet alıp varmakta. Bunlar keçen şu dostluk ordenini algenden ki yine minge telefon kılıp, kongrak kılıp tebrikleş yaptı. Min şagirdlerimden cidden memnun ben. Onların biri şifakar, biri okutucu, yine biri iktisatçı bol faaliyet alıp varmakta. Şagirdlerimle hem şu hazırki vaqtda mana hukumatimizga sidqidildan mehnat qilishlarini tilab qolaman. Albatta ular ham shu mamlakatimizning rivojlanishi uchun o'z hissasini qo'shishini istab qolaman. Hozirgi maktab yoshidagi shogirdlaringizning yetishkanliklari bilan o'rtoqlashsak. Endi shu 2017-yildan boshlab Ibrayim Yusuf maktabiga kelgan bo'lsam, 2018-yildan boshlab bilimlar bellashuvida ikkita o'quvchim biri inshoollar tanlovidan g'olib bo'ldi, biri bilimlar bellashuvida. Bu Nurpolatova Lolagul 7-chi sinf o'quvchisi edi. Endi 2019-yil bu yil mart oyida bilimlar bellashuvida Jumanaza va Dilnoza 7-chi sinf o'quvchim 3-chi faxrli 3-chi o'rinni oldi. Бағана көрсетуіміз басланбастан алдын сізбен сөйлесіп отырған едік. Сол кезде айттыңыз, міне өзіңіздің перзентіңізді осы биыл жоғары оқу орны оқуға кірген екен. Әлбетте енді сізді міне екі бақыт бірден кепті. Достық орденімен сыйлықтандыңыз, және перзентіңіз міне жоғары оқу орнына кірген. Әлбетте осылар хақында да бір енді біз әрші айлада өзі оқытушылар, зиялылар айласы десем, еңілшімдеймен, мен тұрмыш ортағым әм шо бірінші академик лицейде фаалият алып барады, өзбек тілі әдебиет фәні оқытушысы. Ikkita qizim bor. Ular ham biri pedagogika institutining o'zbek tili adabiyoti fakultetini tamomlagan. Universitetda bir qizim o'qidi o'zbek tili adabiyoti fakultetida. Ular ham hozirgi kunda shu yoshlarga ta'lim tarbiya berishda faoliyat ko'rsatib kelmoqda. Keyin o'g'lim shartnoma asosida o'qishga kirishga muyassar bo'ldi. Bundan juda quvonchliman. Menga shu qo'shaloq xursandchilikni ko'rib juda quvondim. Qarisizlik bayrami siz uchun har taraflama omad kelgan. Albatta, albatta. Shu mustaqillikning 28 yillik bayrami men uchun katta bir bayram sifatida bo'ldi. Shangrog'ingiz shu pedagoglar shangrog'i ekanda. Endi mening kuyovingiz ham o'zbek tili adabiyotidan ol da saboq beradi qon ekan. Екі қызы мұғалім. Екі қызыңыз мұғалім екен. Әлбетте, әр бір кәсіпте өзіне жараса қиыншылығы болады да, Лариса. Енді Гүлжан апада сізде мысалы үшін бір қиыншылықтарға дұрыс келсеңіз, қандай да бір біргелікте жұмыс алып барсаңыз керек. Әлбетте, шы педагоглар айласы болғандан кейін қызларым, тұрмыш ортағым біргелікте отырып, yecha olmayotgan masalalarni birgalikda o'ylanib yechishga harakat qilamiz. Fikrlarini aytadi qizlarim ham, turmush o'rtog'im ham. Masalalarni yechishga harakat qilamiz birgalikda o'tirib. Bu o'qituvchilik kasbini tanlovdagi siringiz nima deyapti? Endi men o'zim otam, dadam tarix fan o'qituvchisi bo'lgan. Bundan tashqari o'zim opalarim, akalarim ham shu o'zbek tili fani o'qituvchisi bo'lganlar. Шулар мені оқытқан, яш вақытында мен дәрс берген кәтті әкем.
кичкене вақтымды башлап, шо оқытушы боламан, мен хам өзбек тілі фәні оқытушысы боламан, деген бір ниетіне көңілімге түгіп қойдым. Вә шо 1984 елда Қарақалпақ дәвләт университеті, о вақытта Шевченко номы дәгілет номнәрі еді, жүрге оқышқа кірдім, вә 89 елда тамамладым. Демек, атакәсіпті талмаған екен? Атакәсіпті, әлбәтті. Гүлжан апа, міне сәуетіміз дауамында өзіңіз айтып өттіңіз, 2004 жылдан бері педагог ретінде жұмыс алып барып отырған екенсіз. Енді әлбетте 2004-тен бері де қазір есапласақ 15 жыл уақыт өтті. Енді осы 15 жылдың ішінде мемлекетіміз тарапынан мұғалімдерге әлбетте болған әтібар жүте үлкен болып келатыр қазір. Енді сол уақытлары қандай еді, мұғалімдерге әтібары қазіргі уақыт қандай болып жатыр? Сұрақ хақында бір айтып берсеңіз. Әбәл оқытушыларға үншелік әтібар берілмесе де, мұстақылыққа ерішкенімізден кейін оқытушыларға кәтті әтібар беріліп жатыр, беріліпті. Оларының қылған мехнатларын жоғары бағаламақта үкіметіміз. Қазіргі уақытта жастарға тәлім-тәрбие берішті заманауи педтехнологиялар асасында оқытушыларымыз ғам фаалият алып бармақта. Енді кейінгі уақытларда мына оқытушыларға жүде кәтті әтібар берілмақта. Оқытушыларымыздың маашларына жоғары дәрежеге алып келді мәне. Бұндан көп оқытушыларымыз құрсант болмақталар. Құқтарым президентіміз оқытушыларының абыросыны, құрметіні ене де жоғары пағанаға көтерділер. Бұндан біз оқытушылар жүде құрсантымыз. Кейін бұл етібар әлбәтті оқытушыларға ене еңгі-еңгі вәзифелерін үкілейді, еңгі мәсулетлерін үкілейді. Біз оқытушылар yaşlarga təlim-tərbiyə verişdə yenə həm özlərimizin var bilimimizini, küçümüzünü verib oxuşuqa hərəkət qılışımız gərək. Yəndi, bu ilgi taza oxu ucunu qalay basanız apa? Ötkən jılın asasından qalay da bir özgərsiz barmaq? Əlbəttə, bu ilgi yəngi oxu yılı mən üçün bəyrəm desəmən boladı mənə, qoşalaq bəyrəmlər bilən kırıb gəldim yəngi oxu yılıqə. Оқушыларым мені көріп, ұстаз деп үгіріп беліп мені құчақлағанда, мен көлімдегі әр қандай қуанышты сөз білен айталмайман. Еңгі оқу елді мені оқушыларымызға бірінші нөбәтті мен оқушыларымға бірінші сауалым болды. Сынып кәкіргендеген кім қандай бәді әсәр оқыды. Қазіргі вақытта мені оқушыларымызға кейін имканиятлар беріліп атыр, мәне кітап қалды, кім көп кітап оқыса, мәне шындай немәлерге тағдырланып атыр, мәселі мәшина білін тағдырланып, яқи башқа нәрсе бүйімлер білін. Енді кәп о мәшина, яқи нәрсе бүйімді емес, әвелан бар шу нәрсеге қызықтырып, оқушыларымызны кітап қалды, көп бәді әсәр оқышға қаратышымыз керек, олардың диққат етібарына. Мен сыныпқа кірген уақытымда шо бірінші сыныпта кім қандай бәді әсәр оқыды деген сауал білен кірдім. Кейін оқушылар мен деп қолын көтеріп, мен мәне бұндай әсәрін оқыдым. Мен Төлепберген Қайыпбергеновтың Қарақалпақ қызын оқыдым. Яки Өткір Хашимовтың Нұр Барки Сая бар, яки Дүнияның ішілері әсәрін оқыдым деген гәплерін естіп, мен жүде қуандым. Жазғы демалыс уақытларын оқушыларымыз бекар өткізбестен, осындай әдеби кітапларды оқып, пайдалы мазмұнды өткерген. Әлбәтті. Демек, шу әсәрлерден оқыдым деген оқушыға енді ол әсәрлер мен оқыдым. Бір-екі сауал берсем, дәру айтан, тоғыр екен сенің бәді әсәр оқығаның деп, жерде рахбәтлендіріп қойдым оқушыларына. Енді шу характеріне қарап тұрып оқушы білен мұнасыбәтті болыш керек. О оқушы қандай қыс тұйғыда отырды. Әлбәтті оқушыларға біз яқшы мұнасыбәтті болышымыз керек, оқушыларға яқшы сөз айтышымыз керек. Оқытушы айтады ке, оқытушы бұл сыныфта тұрген актриса. Актерлік өзінің махаратын көрсетіп біле алыш керек де, оқушыларға тәлім-тәрбие берісті. Мен оқушыларыма айтамын, сіз еркін отырың дәрісті. Башқа ешнәрсені ойламаң, үйге бәсіпен ойлаң. Енді қошымшада көп олар дәрісіп, әдәбиаттан көпірақ сауал берішеді. Әдәбиаттанан біз көпірақ сауал-жауап беріп, оқушыларға яқшы сауаларға яқшы жауап берішге әрекет қыламын. Бұл әлбәтті оқытушының махаратыға бағылық, оқушы білен қандай тәлім-тәрбие ішілерін алып барышты. Демек, әр бір инсан мехнат қылар екен, әлбәтті біздің мемлекетімізді бағаланмастан қалмас екен. Мен шы оқытушы фаалиятымда азырақ кені шы қылген мехнатымды юқары бағалап, менге шы достық ордені берген екен, мен юртбашымыздан,
мәктәп интернет жамаасыдан миннәттармен. Бұндан кейін һәм яшыларға тәлім тәрбия беріште өзімнің мұнасып қысамны қошамен деп вәді беремен. Рахмет, Гүлжан апа, мазмұлы пікірлеріңіз үшін. Бүгінгі тапсыларыңыз, сіздің басланған тапсыларыңыз болсын, бұнан да үлкен сыйлықлар сізге несіп етсін. Рахмет. Гүлжан апа, сондай міне машақатлы жұмысларыңызда сізге тапсылар тілеп қаламыз. Себебі бала тәрбиесі жүде жауапкершілікті һәм машақатлы жұмыс есепланады. Алдағы жұмысларыңызға табыс тілеген халда сізбенен қоштасамыз. Сау сау. Әзіз достар, көрсетуіміз болса, елі де давам етеді. Бүгінгі күнді ертеңгі күнге ұластырған әжайып темелер құшағында кеулімізде текте жақсы ойлар, арзу ниетлер орын алады. Сіз һәм бізге ғанимет бұл дәмелер өмір мәнзілдерінде жаңа хабарлар, сәтлі сапарлар, һәм жылы дидарласулар менен толысып барсын. Бүгінгі күніңіз табысларға толы болып, құтты диярымыздың жемістерін көру әмемізге несеп етсін дейміз. Және эфир арқалы сіздің пайызлы шаңырағыңыздың мейманы болуды ниет етіп, бүгінгі көрсетуімізді жұмақлаймыз. Сау, саламат болыңыз. Аман болыңыздар.